Жалғастырамыз, жексенбілік таң сағат тілі тура 7:00-ді көрсеткенде учаскіде әнұран ойналып алғашқы дауыс беруші азаматтар легі сайлау мүшелері отырған жаққа қарай ағылды. Қолдарына бюллетен алып таңдау жасауға аттанды. Қазығұрт өңірінің халқы азаматтық белсенділік танытты. Тұрбат ауылында халықтың саны 10,000-ға жуықтайды. Аудан орталығымен іргелес жатқан елді мекен тұрғындарының белсенділігі жоғары. Бүгінде қазақ-өзбек ағайындар ынтымағы мен бірлігі жарасқан ауыл. Мұнда екі ұлт өкілдері таңнан бастап өз таңдауын жасап үлгерді. Нөмірі 308-ші учаскелік сайлау комиссиясының төрағасының айтуынша, сайлауға жастардың немқұрайлы қарамайтыны қуантады дейді. Бір сағатта 200 адам дауыс берді. Сайлау учаскесіне тұрғындар бүкіл отбасымен келіп жатты. Бүгін мен өз таңдауым жасадым. Ауыл әкімдігіне өзіміздің ауылдың жігіттері түскеніне құптаймын. Неге десеңіз, олар ауыл тіршілігін жақсы біледі. Олар басқа жақтан келген ауыл әкімі ол тұрмыс тіршілікті жақсы білмейді. Мен өз таңдауымды жасадым. Әрбір Қазақстан азаматы өзінің дауысын беруге құқылы екенін айттым. Сондай ол әр қазақстандық сайлауға қатысу арқылы өзінің отан алдындағы азаматтық таңдауын жасай алады. Ел болашағын айқындайтыны айтулы сәттен ешкім қалыс қалмау керек. Осы тұрғыда бұл елді мекен тұрғындарының белсенділігі жоғары. Сайлау барысында ешқандай заң бұзушылық тіркелген жоқ, дейді сайлау учаскесінің төрағасы. 308-ші сайлау учаскесінде бізде жалпы 1827 сайлаушы тізім бойынша. Соның ішіндегі 7 мүмкіндігі шектеулі азаматтар бар. Оларға жағдай жасап қойғанымыз барлық кабиналардың өзінде. Егер де олардан сағат 12-ге дейін өтініш келіп түсетін болса, 12-ден кейін бар, олардың әрқайсы үйіне барып жеке дауыс беруіне мүмкіндік жасаймыз. Дауыс беру әрбір қазақстандықтардың міндеті. Сайлау өз деңгейінде жақсы өтіп жатыр. Арақашықтық сақтап, әр тұрғын өз үлесін қосуда. Жылы шырай танытып, қарсы алып жатыр, дейді ауыл тұрғыны өзбек мәдени орталығының төрағасы Жавлон Сәбитов. Ауыл әкімдерінің халықты сайлауы демократия институтының Қазақстандағы үлгісін тағы бір көрсетті деуге болады. Мен ойлаймын, халқымыз дұрыс таңдауын жасайды. Елге қызмет ететін, халыққа қызмет ететін кандидаттарды таңдайды. Мен өзім осы таңдауымды жасадым. Аудан бойынша құрылған 22 сайлау учаскесінде 19898 дауыс беруші тіркелген. Өңір тұрғындары дауыс беру басталған алғашқы минуттардан ақ белсенділік танытып жатыр, дейді комиссия мүшелері. Дәл қазіргі сәтте ауданға 5000 азамат өз таңдауын жасаған. Қазығұрт ауданынан Дидар Өмірзахова, Сапарбек Қалбытаев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.